кезінде үйгесі жүргендердің жағдайы қалай? Баспаналары барлардың өзі ауырып жатқанда олар індеттен қалай сақтанып жүр? Біз түсірілім тобымен тұрғылықты мекен жайы жоқ азаматтарды іздеп арнайы автобекетке келдік. Әдетте осы маңда көп жүреді деп естейміз. Мүмкін біреуіне көмегіміз тиіп қалар. Қылышын сүйретіп қыс келді. Қақаған аяз кім-кімге де оңай тимес анық. Әсіресе үй-күйсі жүргендерге ауыр сынақ. Биылғы қыс бұрынғыдан өзгерек. Әлемді коронавирус шайлады. Таңертең келгендіктен бе әдетте топтасып жүретін үйсіздердің бірде-бірін жолықтыра алмадық. Таксистерден сұрабек камераны көріп ат-тондарын ала қашты. Күндіз-түні жұмыс жасап тұратын кәуап сатушылар біраз болды. Қаңғыбастар көрінбей кетті десе, енді бірі кезбелер бізге түнде келеді деді. Автобекеттің қуыс-қуысын аралап шыққанша кеште батты. Іздеу жұмыстары ақыры өз нәтижесін берді. Үйсіздер жиналатын орынды таптық. Сіне автобекеттегілер кең байтақ Қазақстан деп таныды екен. 1965 жылы Алматы облысы Ақсу ауданында дүниеге келген. Есімі Серік Мұрат. Бөтелкемен дос болғанына 10 жылдан асыпты. Бұл жағдайға қалай түстіңіз деген сұрағымызға бұлай деп жауап берді. Күйіп алады. Әйел таса кетті қой. Екі бала жетім бала үйінде. Ол мен қыз өзі, ол оны бір бітіреді үші, ұят. Бағын, қайс, дәріптің артына барғанда, ұялап дағылар, неге? Айналайын, тосқандарым барады бәрі, қарындастарым барады, не бар бәрі? Жолдасы екі баласын тастап, өзгеркектің етегінен ұстап кете барған. Өмірін түбегейлі өзгерткен оқиғаға дейін, Серік Мұратаға көлік жүргізген, темір жолда жүк түсірген малда баққан. Отбасының нәпақасын тауып, еңбектеніп жүрген екен. Әйелінен сатқындық көрген азамат, 3 және 5 жасар ұл қызымен жалғыз қалды. Айналасындағылардан намыстанып, жан жарасын ащы сумен емдемек болады. Әке-шешеден мейірім көрмеген қос бауырды туыстары Талдықорғандағы айналайын балалар үйіне өткізеді. Қазір балалар есейді. Серік аға ұлы мен қызын жылылықпен еске алды. Жүзінде өкініштің табы байқалады. Тамақты қайдан тауып ішіп отырсыз, аға? Ақшаны қайдан аласыз? Ақшаны қалқып, ел жұрты маған қолсын. Қайшасыз ішінлерге бар, көбілсін. Күлін шығарап, суын әкеп беріп, сөйшіні керек, өтіргемес, өліп өлі, бәрін өтпе. Кенбайда қазыста қайда, қайда да бізді етті олар. Серік Мұратаға паналап жүрген үй алыс туыс құдаларын кекен. Пеші істемейді, іші аяз, терезелері сынған. Ашық-шашық жатыр. Өзінің айтуынша үй сатылып кеткенге дейін қарай тұрсын деп тапсырған екен. Ескі ұсқы жырым-жыртық көрпелер, шашылған бос бөтелкелер, көгерген нан. Қатып қалмасын деп мұздай суды күндіз-түні ағызып қояды. Автобекеттің маңайындағы қаңғыбастар үйді біліп алған. Жан жақтан осы жерге жиналады екен. Жаңа біз келген кезде кісілер кім бірге ішіп жүрген достарыңыз ба? Қайда достары? Келіп кететін адамдар сын ішінде. Жан жақтан келеді. Жату үшін келеді, ішіп үшін келеді. Кейіпкеріміздің Талдықорғанда қарындастары бар. Алайда туыстарымен байланысты үзген. Оларға масыл болғым келмейді дейді Серік аға. Пандемия кезінде үкіметтен де көмек ала алмаған, себебі төлқұжаты жоқ. Жоғалтып алған. Оны қалпына келтіруге қаражат керек.
Талдықорғанда Қонаев пен Абай көшелерінің қиылысында өмірлік қиын жағдайға тап болған азаматтарды бейімдеу орталығы жұмыс жасап тұр. 2014 жылдан бері тағдыр тәлкегіне түскен жандарға 7 бағыт бойынша көмек көрсетеді. Олар әлеуметтік, тұрмыстық, психологиялық, еңбек, мәдени, экономикалық және құқықтық қолдау. 2020 жылы орталыққа 179 адам жүгінген. Олардың ішінде жалғыз басылар, түрмеден шыққандар, ішкілікке салынғандар бар. Мекемеге жаңағында бізге түскен адамдардың барлығы медициналық толық тексеруден өткізіледі. Содан кейінгі қажетіне қарай қызмет алушылар стационарлыға жатқызылады. Оның ішінде 14 адам стационарлық ем қабылдаған. Ендігі кезде бізде жасыратын емес, ішімдікке салынған қызмет алушыларымыз да болады ортасында. Сонда екі адам, ішімдікке салынған екі адам мамандандырылған медициналық мекемеге жіберілді. Орталықтан пана іздеп келгендердің әр қайсының өз өмір тарихы бар. Қилы тағдырды көріп, азап ойың қаза болады, жүрегің қанжылайды. Бірі шалыс басып, отбасынан ажырап қалса, енді бірі өмір бойы жалғыздықпен дос болып келеді. Бірін балалары қуып жіберген, енді бірі қызыл паспортпен жүр. Не өлілердің, не тірілердің санатында жоқ. Солардың бірі Валерий Мишуков. Жасы 76-да, Ресейдің Омск қаласында дүниеге келген, ата-анасының жалғыз баласы. 16 жасында Өскеменге ат басын бұрған, саналы ғұмырын жұмысқа арнапты, жас күнінде еңбекқор едім дейді қария. 80-нің сеңгіріне жеткенше жар сүймеген балада жоқ. Сарыөзекке үндік өсірем деп бір кәсіпкер алып келген, ақшасын бермей, ұрып-соғып Талдықорғанға тастап кеткен. Әлеуметтік патруль далада жатқан жерінен тауып алыпты. Содан бері осы орталықта. Құжаттарын реттеген соң қарттар үйіне барам деп жоспарлап отыр. Если бы адаптация, многие люди умерли бы. Они здесь живут хорошо. Барар жер, басар тау жоқ азаматтар бұл орталықта тек бір жыл ғана паналайды. Ары қарай мекемені босатуы тиіс. Заң солай. Құжаттар дайын болмаған жағдайда тағы жарты жыл қосуға мүмкіндік бар. Мекеменің әлеуметтік қызметкерлері мен заңгері тұлғаны толықтай зерттеп, құжаттарын қалпына келтіруге барынша күш салады. Кеңес одағының паспортымен жүргендердің азаматтығын алып беру біраз уақыт алады дейді мамандар. Бәрін жаңағы қағаздарын дайындаймыз. Содан кейін егер жаңағы зейнетақы жасына келіп тұрса, ол кісілерге біз зейнетақы тағайындауға біздің ең маңызды неміз сол зейнетақы тағайындап береміз, көмектесеміз тағайындауға. Одан кейін ол тағайындалып бәрі шыққан кітапшаларын соның бәрін тағайындағаннан кейін қарттар үйіне жібереміз. Тұрғылықты мекенжайы жоқ азаматтардың жыртығын жамап, демеу көрсетіп отырған мекемеде 150 жатын орны бар. Әр палатада 4 төсек, плазмалық теледидар, ғаламтор желісі қосылған. Аптасына бір рет моншаға түседі. Медбикелер қызмет алушылардың қысымдарын өлшеп, дәрілерін беріп, денсаулықтарын бақылауда ұстайды. Ота қажет болған жағдайда емханаға апарып, порталға тіркейді. Медбикелердің мейірін көргендердің бірі Валентина Баскакова. Сарқан ауданының тумасы. 1962 жылы дүниеге келген. Орталықта жатқанына биыл 4-ші қыз. Бір жыл уақыт өткенде мекемеден заң бойынша шығып кетіп, бір айдан соң қайта келеді екен. Орталықтың көмегімен аяғына ота жасатқан. Енді екіншісіне дайындалып жүр. Осыдан 40 жыл бұрын күйеуі қайтыс болған. Анасы кісі қолынан өлген. Кейін Талдықорғанда әртүрлі зауыттарда қызмет еткен. Көз жасын сүртер жан жоқ. Жылуды орталықтан тауыпты. А так жизнь я свою не хотела бы по новой проживать. Я бы все равно ее прожила так же. Даже несмотря на то, что у меня умер муж, его все равно не вернешь. Это судьба такая. А изменить судьбу невозможно. Валентинаның өміріне өкпесі жоқ. Маңдайыма жазылғанда көріп келем дейді. Орталықта бала шағасы бола тұра өз қалауымен келген жандар да бар. Солардың бірі Күләшті де. Жасы 67-де. Аяғы мертіккен. Қант диабетіне шалдығыпты. Екі қыздан 8 жиен немере көріп отыр. Шалғайға ұзатылғандықтан қыздарға жету қиын. Әрі денсаулығына Талдықорған жағады екен. Зейнетке шыққан екінші топтағы мүгедек. Бұрын пәтер жағалап жүрген кейуана несие алған.
Айлығы шайлығына жетпей кеткен соң орталыққа жүгініпті. Кредитін біткен соң пәтерге шығам деп отыр. Аналарының бұл әрекетіне қыздары қарсы екен. Намыстар керек, но мен айттым, олар сендерде шартақ жоқ, мен сендерде тұруға енді жағдайым жоқ. Сенен балаларым бар. Мен енді екі қолым істейді ғой. Екі аяғым істемесе де. Екі қолым істегенде мен сол пештің жанында 5 сағат тұратын шамам жоқ дедім. Анау сабақтан келесің, оның тамағын бересің, енді жүрегім ауырады ғой. Мен де анамын ғой. Но себе мне не загружать себе нельзя. Я ради себя здесь, ради себя, а не ради них. Да, нам старый кивет. Хотя семья. Күләш тәтенің орталыққа келгеніне бір жылға жуықтады. Еңбекқор әйел қол қусырып отыра алмайды. Сондықтан мекемедегі түрлі үйірмелерге қатысады. Әсіресе кестеттікке ұнатады екен. Қолөнер үйірмесі аптасына 2 рет өтеді. Еңбек нұсқаушысы Сара Досымжанқызы қабілеттеріне байланысты түрлі тапсырма береді. Білгенін үйретіп отырады. Мына әдемі қолөнер туындылары қиын жағдайға түскен азаматтардың қолынан шыққан. Бірі жаңа жылға арнап сурет салып жатыр, енді бірі киім тігіп үйренуде. Ал Любовь есімді азаматша өзіне шұлық тоқып жатыр. Енді бұлардың іштерінде біз бәрін айта беруге болмайды, жаман адамдар деп. Іштерінде жаңағы жоғары дәрежесі, жоғары маманулар адамдар да бар. Техникум бітірген адамдар бар. Бұлар солар өздері менімен әңгіме сабағын жүргізгенде айтады, осылай мен осындай жұмыс жасауым келеді жаңағы деп. Бір енді бұлардың көбінде құжаттары жоқ болғандықтан біз көбінесе пәтер иелері кооперативімен жұмыс жасаймын, соңғы жеке кәсіпкерлермен жасаймын. Орталықта әр мерекеде арнай концерттік бағдарлама дайындалады. Қызмет алушылар қабілетіне қарай қойылым қояды, ән шырқап, би билейді. Музыкант өнерпаздардың қалаған әуен тауып беріп, жол бағыттап отырады. Мекемеде арнайы диетолог маманы бар. Қант диабеті, асқазан жарасы бар азаматтарға жеке мәзір дайындалады. Орталықта жатқандарға 4 мезгіл тамақ беріледі. У нас здесь 2 стола есть. 15-й стол и 9-й стол. 9-й стол – это больные с сахарным диабетом. Потому что у меня есть такой контингент здесь, 3 пожилых у меня подопечных, болеющих сахарным диабетом. В тот момент, когда они пришли на адаптацию, в адаптацию, в центр адаптации, у них сахар зашкаливал за 22, за 17. В данный момент за счет диетического питания у них сахар держится 7-8 миллимоль. Қызмет алушылардың психологиялық жағдайына да ерекше мән беріледі. Мекемеде арнай маман өмірлік қиын жағдайға тап болғандарға кеңес беріп, түрлі тренингтер өткізеді. Жаттығу жасайды, сұхбаттасады. Орталықта жатқандардың басым бөлігі кеңес одағы ыдыраған шақта жолынан адасқан дейді психолог. Жеке тәжірибемде осы орталыққа түскен тұлғалардың басым көпшілігі кеңес одағы кезінде жаңағы Ресей Федерациясына көшу басталды, я өздерің білесіңдер. Сол кездерде жаңағы тағдырлары талқандай шашылып, осындай қиын жағдайға түскен адамдар енді бұл кісілер. Ішінде енді жастарымыз қазір аса көп емес, былай қарап отырсаңыздар. Олардан мен жеке сұхбаттасқанда сіздерге не болды енді? Неге осындай қиын жағдай туындады? Кейбіреулер үйленген, мысалға кейбіреулер отбасын құра алмай қалған. Көбісі жұмыссыздықты жаңағы не қылады, себеп қылады. Қызмет алушылардың жан дүниесін емдеу үшін мамандар түрлі тәсілдер қолданады. Кабинетте кітап бұрышы да бар. Еріктілер өз кітаптарын әкеп өткізіп отырады екен. Оқулықпен қамтамасыз етем деушілерге есігіміз әрдайым ашық дейді маман. Таңмен бірге таласа, біз Серік Мұрат ағаның үйіне ыстық шайымызды алып келдік. Қазір аға үйде бар мекен, көрек. Бұл
Айналада бөтелкелер шашылып жатыр. Серкмурат аға, қалыңыз қалай? Түнде жаураған шығарсыз? Не, сізге сол жылынып алсын деп кішкене шай мен бір тіске басар алып келдік. Рахмет қызым, бақыт бол. Жүріңіз, үйге кіріп сөйлесек ары қарай. Өне бойын суық шалған, аш өзегіне түсіп кетіпті. Әкелген ыстық бәлішті мандытып жей алмады, ас батпайды. Соңғы рет қашан тамақ ішкені есінде жоқ. Қайдан алғаны белгісіз, банкада қатып қалған көже бар екен. Алайда оны ұстатын жер жоқ. Бейімде орталығына барасыз ба бізбен? Апарсақ. Кешке кетіз олым, айттым ба? Сонымен барам, ұнағым. Бұраса келем бар, қатымды. Қарнасын мен апырып сен, қай оқты келесіндер. Бүгін? Бүгін. Серікмұрат аға ұсынысымыздан бас тартпады, түстен кейін келетін болып келістік. Себебі қақаған аязда бір күнге де суық үйге қалдыруға болмайды. Кейіпкеріміз бұрын бейімде орталығында болған екен. Ол кісі бізге 20 қарашада 2019 жылы әлеуметтік патруль қызметі арқылы түскен. Автовокзалда үйсіз-күйсіз жүрген жерінен біздің қызметкерлер орталыққа жеткізген болатын. Алайда бұл кісінің әлеуметтік құқықтық қызметке мұқтаж болмады. Себебі бұл кісінің құжаттары болатын, бірақ жұмыс жасауға ниет білдірген. Жұмыс жасауға ниет білдіргендіктен біздің еңбек терапиясының нұсқаушысы жұмысқа орналастырған. Аулашы болып КСК-ға жұмысқа кірген. Алайда бір ай мерзім ішінде жұмыс жасап жүріп, бұл кісі ішімдікке салынып, жұмысқа бармай, жұмыстан шығып қалған болатын. Бірақ орталыққа наурыздың 20-сына дейін бізде орталықта тұрды. Кісі өзі бет алды шығып кете беретін. Ешқандай ескертусіз, бір-екі күн қонбай қалады. Содан бізде стандартқа сәйкес 3 рет тәртіп бұзушылық жасасы, ескертусіз кетсе, хаттама толтырылып, қызмет алушы орталықтан босатылады. Сол хаттама негізінде наурыз айында бұл кісі қызмет алушылар тізімінен шығып қалған біздің. Әркемет тұмасын. Бәрі қуарақтың кесірі. Өзіне бір байлап алса, жіберу ұғиын. Қою үшін мұқты жігер керек. Серікмұрат ағаны алып кетуге әлеуметтік патруль көлігіне отырып, автобекет жаққа аттандық. Аға үйін реттестіріп жүрген. Киім кешегін бір қорапқа салып, дайындап қойыпты. Аға енді ошол қаш кетпейсіз ғой. Орталықтан. Жетілезі қашқан. Енді ошол қыстап шығасыз ғой сол жақта. Қыстап шығайын. Сат болса. Аяқ тізе. Инфекцияға өткізгеннен кейін барып, мына оқушылар бөлмесіне кіргізіп, сол жерде осмотр жасайды. Медсестра жасайды, мен жасаймын. Сол жерге кіргіземіз. Оны мына әрнайы санитарлық пропуск бар. Сол жерге кіргіземіз. Жаңағы росвесін, бәрін, давлениесін бәрін өлшеп, үстіндегі денесі жарақаты болса суретке түсіріп аламыз. Содан кейін
жанага бүкүл мына үстүндөгү жара, басында бийт барма, котур барма, баарын текшерип, биз баарын зафиксируемиз. Өйткөн сүйтүп акамда алабыз өзүбүз. Кейіпкерімізді бейімде орталығына тапсырдық. Серікмұрат аға аталаптарға сәйкес екі апта оқшаулау бөлмесінде жату өтейіз. Коронавирусқа, туберкулезге және өзге де жұқпалы ауруларға тексеріледі. Палатаға ауыстырған соң ағаның жағдайын білуге баратын болдық. Тұрғылықты мекен жайы жоқ азаматтарға әрелде көзқарас әр түрлі. Мәселен, өркениетті саналатын Жапония мемлекетінде үйсіздерге ақша беріп, мүсіркей қарамайды, керісінше өздерімен тең көреді. Ал американдықтар әрдайым қол ұшын беріп, бірге тамақтанады, қолдау көрсетеді. Францияда иммигранттардың келуімен үйсіздер саны күрт көбейген. Жергілікті кезбелер жаңадан қосылғандарды шетке сырып, жақсы жерлерді алып алады екен. Ал Германияда мемлекет арнайы қаржы қарастырған. Пандемия кезінде Ресейде үйсіздер аштықтан қырыла бастаған. Себебі тамақтану орындары, мейрамханалар жабық, қоқыс жәшіктерінде тамақ қалдықтарын табу қиындап кеткен. Аталмыш елде коронавирус жұқтырғандардың басым бөлігі де осы тұрғылықты мекенжайы жоқтар екен. Қуанышымызға орай талдықорғандағы бейімдеу орталығында 9 ай ішінде бірде-бір қызмет алушыдан тәж вирусы анықталмаған. Үй күйсі жүрген азаматтарға қоғамның көзқарасы қандай? Осыны анықтау үшін біз қазір әлеуметтік эксперимент жасаймыз. Дәл қазір менің жанымда театр актері Бірлікбай Мырза тұр. Барынша үйсіз жүрген адамға ұқсатып киіндірді, грим жасадық. Қазір сәлден кейін көретін боламыз. Маңға ақша беріңіз. Маңға ақша беріңіз. Маңға. Брат, нам как сервис? Брат. Нам как сервис? Не надо. Джаз паласы хайрсла. Конг джаз. А я конг дарма, где мы все так? И трун гургур. Это эксклюзив. А дальше магазин эксклюзив на Арбате. Напротив торгового дома Евразия. Брат, брат, нам как сервис, брат. Нанга шевелин здесь, да? Нанга шевелин, это ты? Шевелин, это? Ахмад, Аллах. Нам лучше видишь? Ты тебе сотни его видишь? Нам на, что? Что я ксотру? А так не понял. Чем стоит желание ворма? А? Чем стоит желание ворма? Чего? А? Мало порвалось. Порода мало вырос. Еще вырисай. Ох, не видимо. Вот, слышишь? Ой, на им, брат. Кас пока. А? Ой, на им, брат. Хочу вот это. Ертин, мы делаем дым. Имела это там все нет? Поздно добавим, брат. Так, бал райда. Блин, видно, брат. Все делаешь с ним? Я делался. Ты казгет, ксюр? Джо, брат, ертин. А? Бер, брат. Ертин, бом, брат. Бер, бер, ток, класс. Жүкті зарпатын берем. Еттен көрем ка? Еттен таппайым ба месе? Болам осында, осында жүрем. Осы жерді жүрем. Боласы осында? Жо, мен сен кетіп алам ғой мен қазір. Еттен болам ғой, брат. Просто ақылдасып көрейін. Мен ақылдасып. Братандар бар ғой осы. Әлеуметтік эксперименттен аңғарғанымыз, қазақстандықтардың басым бөлігі үйсіз жүргендерді жазғырат немесе
бейжай қарайды екен. Кейбіреуі азнаулық қаражатқа мал бақтырып, еңбегін пайдаланып кеткісі келеді. Арасында қалтасындағы 5-10 теңгесімен бөліскендер де кездесті. Адамзат жүректегі иман мен адамгершіліктен таймас екен деп тілейік. Араға екі апта салып, Серік Мұрат ағаның хәлін білу үшін орталыққа ат басын бұрдық. Кейіпкеріміздің көңіл-күйі жақсы, жүзіне қан жүгіріп, көзінде нұр пайда болғандай. Таза киімін киіпті, сақал мұртын алған, бөлмесіне жаңадан еніп жатыр екен. Біздің көзімізше жатын орын дайындап, тұрмыстық заттарын орналастырды. Ендігі жоспар құжатын қалпына келтіріп, бір жыл бұрын сынған аяғындағы темірді алғызу, денсаулығын түзеу. Ол үшін порталға тұрып, зейнетақы қорына бір реттік жиынтық төлем аударып отыруы тиіс. Көмектесетін азаматтар болса, Серік Мұрат ағаның аяғына ота тезірек жасалар еді. Енді алдағы уақытта арағыңызды қоясыз ба? Доғыра бүгімен оны айтты ма. Сіздің ары қарай балаларыңызға барасыз ба? Барам балаларға. Осына рахмет.